Құрметті көрермен, назарларыңызда 9 жаңалықтар студияда Жамбыл Зинолла. Бүгіннен бастап қазақстандық жүргізушілер жолға тек жеке куәлігін ғана алып шыға алады. 21 қаңтарда парламенттің жоғарғы палатасы қабылдаған тесті заңға сәйкес жүргізуші куәлігі мен көлік құралын тіркеу туралы құжатты өзіңізбен бірге алып жүру міндетті емес. Жол сақшылары автокөлік иесінің жеке куәлігі деректерін арнайы планшетке енгізу арқылы электрондық базадағы қажетті құжаттарын тексере алады. Еліміздің жеті өңірінде дауылды ескерту жарияланды. Синоптиктер атмосфералық ауа ағынының жүруіне байланысты республиканың басым бөлігінде құбылмалы ауа райын болжап отыр. Еліміздің кей жерлерінде қар тіпті жаңбыр жаууы мүмкін. Алматы, Атырау, Батыс Қазақстан облыстарында тұман көктайғақ болады. Күндіз жел күшейіп екпіні 15-20 метр секундке жетеді. Маңғыстау, Қызылорда, Шығыс Қазақстан облыстарында да тұман болады. Алматы облысында тау көшкіні жүру қаупі бар. Мамандар мұндай ауа райында тауға шықпауға кеңес береді. Ал Қарағанды жағдай мүшкіл жандарға қызмет көрсететін әлеуметтік патруль тобы бар. Олар үй-күйі жоқ азаматтарға көмек беріп, адам қатарына қосуға тырысады. Себебі соңғы уақытта көшелерде қол жайып қайыр сұрайтындар күрт артқан. Күн суытқалы бері арнайы топ қала ішінде 30 рет рейдке шығыпты. Құрамында фельдшер және арнайы қызметкер бар бригада 3 айда далада қалған 20 шақты адамға жәрдем берді. Орталықта оларды жуындырып, тамағын беріп, кейіндіре, тартынша емдеп, төлқұжатын рәсімдеп жұмысқа тұруға ықпал етеді. Далада жүріп, аяқ қолын үсіріп алғандарға мүгедектігін рәсімдеп береді. 50 орындық бемдеу орталығында тек 1,5 жыл қалуға рұқсат. Бізге ең қиыны шетелде, Латвияда, Литвада, Россияда, Украинада тұрған адамдардың құжаттарын жасау өте қиын. Біз сол үшін көші-қон полициясына барып, сол құжаттарды тапсырамыз. Содан кейін барып, өзіміздің шамамыз келгенше жасап, зейнеткерлік жасқа жеткендерді біз қарттар үйіне орналастырамыз. Семей қаласының перинаталдық орталығына жаңа медициналық құрылғы алынды. Оның көмегімен гипоксия белгілері бар нәрестелердің өмірін сақтап қалуға мүмкіндік мол. Жаңа медициналық жабдықтың арқасында сәбиді талма ауруының бар жоғында анықтауға болады. Пайдалануға берілген күннен бастап гипоксия белгісі бар бір бөбекке көмек көрсетілді. Балам аман есен қазір қолымда. Үлкен рахмет, алғысымды білдіремін. Аппараттың ерекшелігі ол қолданысы оңай, жеңіл. Бүкіл әлемдегі инновациялық емханалармен бірге қатар. Біз кең қолданамыз. Әрине осындай нәрестелердің туылуы төмен болса бізге де ол жақсы қуаныш. Солтүстік Қазақстанда 200 жылқыға электронды чип орнатылды. Ал айғырлардың мойнына арнайы қарғыба тағылған. Енді шаруа үйірінің қайда жайылып жүргенін смартфон арқылы көре алады. Қанатқақты жоба Ресей елімен шекаралас Жамбыл ауданында іске қосылды. Тәртіп сақшыларының айтуынша, қашықтан бақылау жүйесі мал ұрлығының алдын алуға зор ықпалын тигізеді. Өңірде осы бағытта 2021-2023 жылдарға арналған арнайы бағдарлама қабылданды. ...2019 жылы 92 фактор келсе, 2020 жылы 47 фактор келді. Жыл басынан бастап, Солтүстік Қазақстан облысында 6 мал ұрлығы тіркелді. Ол 6 мал ұрлығының 6 фактісі де ашылды. Бұл өткен жылға қарағанда өте жақсы нәтиже. Елімізде коронавирус жұқтыру көрсеткіші төмендеп барады. Өткен тәулікте індет белгілері 920 адамнан анықталған, ең жоғарғы көрсеткіш әлі де Павлодар облысында. Мұнда тағы 150 адам қауіпті вирус жұқтырды. Алматыда 116, Нұр-Сұлтан қаласында дерт жұқтырғандардың саны 95-ке жетті. Түркістан, Маңғыстау облыстары мен Шымкент қаласындағы көрсеткіш барынша азайыпты. Жалпы ел бойынша 200964 адам індетілмеген елінсе, оның 183315-і жазылып шықты. Ақтаулық екі оқушы тері ауруларын сипаттап 65-70% дәлдікпен диагноз қоятын сайт жасап шығарды. Жоба авторлары химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 10-шы сыныбында оқиды.
екі айда жасалған жобаны науқастармен қатар маңғыстаулық дерматолог дәрігерлерде оқу әдістемелік құрал ретінде қолдана бастаған. Талғат Исламұлы тарқатады. Жоба авторларының айтуынша, ғаламтор қолданушы терге шыққан кезгелген бөртпе немесе жараны фотоға түсіріп, ScanSaver деп аталатын сайтқа жүктеу керек. Компьютерлік бағдарлама әзірге оңға тарта тез сырқатын анықтай алады. Жас өнертапқыштар қазіргі уақытта деректер базасын жетілдіру үстінде. Алдағы уақытта рентген суреттері арқылы өкпе ауруларында дәлме-дәл анықтауға болатынын айтады. Бұл идея бізге оқу жылының басында келді. Өткені біз ғылыми жобалардың конкурсына қатысқымыз келді. Осы сайтымызда бір аурудың түрі ол неус деп аталады. Ол адам терісінде кәдімгі қал ретінде пайда болады. Алайда бұл қалдың артында қатерлі ісік тұруы мүмкін. Айтып кеткенде 9 түрлі тері ауруларын анықтай алады және болашақта бұл санды, бұл тізімді ұлғайта беруіміз келеді. Оқушылар ойлап тапқан медициналық сайтта дерматит, герпес, терінің қатерлі ісігі секілді жиі кездесетін сырқат туралы мәлімет жазылған. Әзірге орыс тілінде. Санаулы күндерден соң ғаламтор қолданушылар оларды қазақ тілінде оқып таныса алады. Өңірлік тері-венерологиялық диспансердің дәрігерлері де бұл жаңалықтан хабардар. Олардың айтуларынша мұндағы ақпарат әлі де толықтырылу керек. Мұндай сайттың ашылғаны да дұрыс, бірақ әр дәрігер үшін науқастың толық медициналық тексеруден өткені әлде қайда маңызды. Көп жағдайда емханаға қаралушы адам денесіне шыққан бір ғана дақ не бөртпені ғана көрсеткісі келеді. Біз өз кезегімізде ауруды жасыруға болмайтынын ескертіп, денесін түгелдей қарап шығамыз. Оқушылар жүзеге асырған жобаның тиімді тұстары әрине бар. Десек те нақты диагнозды тек медицина қызметкерін ғана қоятындығын ұмытпаған жөн. Айта кетейік, мұндай жобаның тымыды елдері бойынша әзірге баламасы жоқ. Оны жүзеге асырған ақтаулық оқушылар алғашқы авторлық жұмыстарын патенттеу үшін өтініш беріп те қойған. Талғат Исламұлы, Ренат Досалиев, Ақтау, хабар 24. Коронавирустың оңтүстік африкалық штамы анықталған Австрияның Тироль аймағына карантин енгізіліп, өңірге кірер жолдарға тексеру бекеттері қойылды. Оны әскерилер күзетеді. Енді мұнда вирусты жұқтырмағаны туралы тест анықтамасы бар азаматтарға ғана кіріп шығуға рұқсат етіледі. Ал тексеру бекеттерінде 15 минутта дайын болатын экспресс-тест тапсыру орындары ашылды. Еске сала кетейін, Тироль аймағында бірнеше күн бұрын коронавирустың оңтүстік африкалық штамы 300-ге жуық адамнан анықталған болатын. Көрші аймаққа күнара жұмысқа баратындықтан шектеу маған өте қолайсыз. Себебі әр өткен сайын дерттен таза кенімді дәлелдейтін қағаз көрсетуім керек. Сондықтан шектеу тезірек аяқталса жақсы болар еді. Осы Тирольмен қоса Чехия, Словакияны, Германия билігі коронавирустың жаңа мутацияларына байланысты қауіпті аймаққа жатқызды. Бұл өңірлерден келгендерге ел аумағына өтуге болмайды. Айта кетейін, мұндай ереженің неміс азаматтарымен транзитті жолаушыларға қатысы жоқ. Биліктің бұлай шешуі бекер емес, өйткені вирусты жұқтыру деректері азая бастаған. Ал көрші елдерде керісінше жаңа мутацияға қатысты жағдай күрделі. Мәселен, Чехияда британдық штам, ал Австрияның Тироль федералдық жерінде вирустың африкалық түрі тез тарауда. Германияның өзінде эпидемиялық ахуалдың жақсаруына байланысты мектептер мен шаштараздар ашылатын болды. Артынша дүкендер мен сауда орталықтарының қызметіне рұқсат берілуі тиіс. Науқастар саны айтарлықтай азайып келеді. Сондықтан шектеу шараларын жеңілдете бастаймыз. Бірақ босаңсуға болмайды. Вирустың сырттан келуіне жол бермеуіміз керек. Сондықтан шекарадағы бақылауды күшейтеміз. Сөйтіп Чехия, Австрия мен Словакияны қауіпті аймақ деп жарияладық. Бұл елдерден шекара асуға рұқсат берілген азаматтар коронавирусқа тест тапсырып карантинге жіберіледі. Жалпы Еуроодақ бойынша қазір 6 мемлекет қауіпті аймаққа кіріп отыр, сондықтан неміс билігі жаңа мутациялардың алдын алу үшін Франция және Люксембургпен арадағы шекарасын жабу мүмкіндігін жоққа шығармайды. Ал ақштағы Флорида халықаралық университетінде коронавируспен күреске иттер қолданылып жатыр. Салпаң құлақтар күн сайын оқу орны ғимараттарын тексеріп, студенттер мен мұғалімдерді кеселден қорғаумен айналысады. Олар жергілікті криминалистика институтында жарылғыш заттарды ескеп табу әдісімен жаттықтырылған, енді күн сайын аудиторияларды, кітапханаларды, зертханалар мен дәліздерді аралап тексереді. Мамандардың айтуынша, иттердің вирусты анықтау қабілеті 90% құрайды. Егер қажет болса, иттерімізді қайта үйретіп шығуға болады. Бірақ қазір олар дертті жұқтырғандарды анықтауда таптырмас көмекшімізге айналды. Мақсатымыз адамдарды кеселден барынша қорғау.
Өскеменде ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған спорттық жарыстар өткізіле бастады. Пандемияға байланысты зүрістен кейін облыс орталығында шорт-тректен Қазақстан біріншілігі қайтадан өз жалауын көтерді. 9-13 жас аралығындағы балалар арасындағы жарыста санитарлық талаптарға аса мән берілген. Тілшіміз айтсын. Қазақстандық жас шорт-трекшілердің өз арасынға түспегеніне тура бір жыл болыпты. Соңғы жарыс былтыр дәл ақпан айы осы Өскеменде өткен болатын. Мұнда барлық жағдай жасалған. Дүбірлі жарысты әбден сағынған балалардың қуанышы ерек. Ура, чемпионат! Бірақ бұл толық құрам емес. Санитарлық дәрігерлердің 100 спортшыдан аспасын деген талабы бар. Сондықтан былтырғыға қарағанда қатысушылардың саны 4 есе кем. Если судить по нашему городу, біздің қала бойынша алсақ, мұз айдыны сарайында 110 бала шорт-трекпен айналысады. Бұрын бұлай болған емес, және жыл сайын артып келеді. Коронавирус пандемиясының кесірінен шектеуге мәжбүрміз. Әйтпегенде біздің қаланың өзінен 100 бала шығар еді. Сол себепті тек үздіктерін жарыс жолына шығарды. Көрермендер орны бос, қастарында тек бапкерлер ғана. Командалар арасында Қостанай облысы басқалардан оқ бойы озық. 2000 метрлік эстафетада тобыл өңірдің ұлдары да қыздары да үздік нәтиже көрсетті. София Симакова жекелей сайыста алтыннан алқа тақты. Енді ол командаластарына ақыл кеңесін айтып жүр. София тағы да мәре сызығын бірінші болып қиды. Дайындығы сай екендігі көрініп тұр. У нас в неделю, в общем, один выходной. Біз аптасына 1-2 күн демаламыз. Қалған күндері мұз үстіндеміз. Бұл шығетті қатайты үшін зілтемір көтереміз. Бірден екпін алып, айналымдарды аяғын нық болу үшін бұл өте маңызды. Содан кейін барып қана конькимен жаттығу жасалады. Бапкерлер болса өз тәрбиеленушілерінің жеңісіне қуанышты. Труд, и только труд. Мұның бәрі тынбай жаттығудың зор еңбектің арқасында келеді. Әрине сәттілікте қажет. Мысалы, олардың сәл жолы болды, ал қыздардың алтын алатыны күмәнсіз еді. Олар мықты екендердің тағы бір дәлелдеді. Ұйымдастырушылар спортшылардың деңгейі жоғары екендігін атап өтті. Бұған дейін осы жас шамасындағы шорт-трекшілер бағындыра алмаған рекордтар осы жарыста жаңартылған. Бұл спорт түрі елімізде кең қанат жайып келеді. Әлемдік додаларда топ жарған отандастарымызда аз емес. Мағауия Қалиев, Анел Есенбердин, Жігер Бабақанов, Өскемен, Хабар 24. Семей қаласындағы аспалы көпірде Абайдың әйгілі көзімнің қарасы әні орындалды. Алматылық әнші Бағжан Октябрьдің әсем әнді 95 метр биіктікте әуелетуіне Шығыс Қазақстан облысының туризм және сыртқы байланыстар басқармасы мұрындық болған. Осындай жаңашылдықпен ұлы ақынның шығармашылығын насихаттамақ, сондай-ақ мәнерлеп сырғанаушы Ксения Панкратованың қатысуымен жаңа туындының әзірленіп жатқаны белгілі болды. Сол көпірдің үстіне шығып, қолыма виолончель алған кезде, Абай атамыздың әуенін қосқан кезде, маған бір шабыт келген сияқты болды. Анау биіктік маған биік болып көрінген жоқ, суық-суық болып көрінген жоқ. Біздің ең алғашқы мақсат ол жердегі Шығыс Қазақстан өңірінің бүкіл керемет күшті жерлерін, әдемі табиғатын көрсету. Әзірге айтарымыз осы, дені қойып тыңдағандарыңызға рахмет.